Әр сәби қоғамның бақыты, ал қоғамның бақыты жемқорлықсыз болашақ. Осындай ұранмен Түркістан адалдық алаңы жобалық кеңсесінің аясында нөмір 3-ші облыстық перинаталдық орталығында медицина қызметкерлерімен диалогтық алаң өтті. Дүниеге сәби келсе, кез келген атана бала бақыт үшін сүйінші беруге асығады. Бұл әлімсақтан жеткен қазақ дәстүр. Осы дәстүрдің шеңберінен шыға алмағандар бүгінде жемқорлықтың жетегінде кеткен. Әсіресе перзентханаларда сүйінші беру сейілмей тұр. Қазіргі кезде елімізде медицина саласында көптеген сыбайлас жемқорлық қылмыстар анықталып жатыр. Әр жерде, әр бағана медицина саласында, әр қызметінде анықталып жатыр. Мысалы, дәрі-дәрмек болсын, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, басқа да көмек көрсету салаларында сыбайлас жемқорлық көріністері анықталған республика көлемінде. Солардың алдын алуға, соларды болдырмауға осында іс-шараларды жүргізіп, облыс көлемінде осындай мекемелерде, мысалы, денсаулық сақтау мекемелерінде осындай іс-шараларды өткізіп, алдын алайық деген. Жиында денсаулық сақтау саласының өзекті мәселелері қаралды. Агенттік өкілдерінің жүргізген мәліметінде мемлекеттен халыққа тегін берілетін дәрі-дәрмектердің мерзімінен бұрын жарамсыз деп табылып, коммерциялық дәріханаларда сатылып жатқандығы анықталған. Нәтижесінде денсаулық сақтау мекемелерінде қажетті дәрілердің тапшылығы туындаған. Түркістан адалдық алаңы жобалық кеңсесімен тегін медициналық көмектің кепілдігімен қарастырылған дәрі-дәрмектер коммерциялық дәріханаларда тегін деген мөртең басымен сатылып жатқандығы туралы анықталды. Ол туралы бір топ азаматтардың арыз шағымы расталып отыр. Соның негізінде біз оперативті мән-жайларды анықтау барысында құпия сатып алушы көмегімен қазір барлық қаланың коммерциялық дәріханалары бақылауға алынып жатыр. Ауру көп, дәрі жоқ. Денсаулығыңыз мазалап жатса, тегін қарастырылған дәрі-дәрмекті өз қаражатыңызға сатып алыңыз. Емханаларда осындай көріністер байқалса, жергілікті сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіне жолдаңыз. Түркістан қаласынан Мадина Әсенбек, Нұрден Ысқақов, Дидар Әубәкірұлы, Тұран Ньюс.